Ақтөбеде қоғамды көлік жүргізушілері жұмысқа шыққан жоқ. Салдарынан шахардағы жолаушылар тасымалы 4 сағаттан астам уақытқа тоқтап қалған. 100-ге жуық автобус жүргізушілері мен кондукторлар жалақы көтеруді талап етіп отыр. Бұл әлеуметтік мекеме көліктері облыс орталығымен қатар шахар маңындағы 7 ауыл тұрғындарын 17 бағытта тасымалдайды. Жүргізушілердің айтуынша, ай сайынғы жалақы көлемі шамамен 70 мың теңгеден аспайды. Айлығы шайлыққа да жетпейтінін айтқан олар, бұзылған көліктерді де өз қаражатымызға жөндеуге мәжбүрміз дейді. Қаладағы қоғамдық көлік қозғалысы тек Ақтөбе әкімі Асхат Шахаров араласқаннан кейін ғана жанданды. Мәселені назарға алған шенеуніктер жақын уақытта оң шешімін табамыз деп сендірді. Төртте тұрып, бесте осы жерден көлігімді, автобусымды алып шығам. Содан 16 сағат жұмыс істегенде менің алатыным 21 күн жұмыс істегенде 75 мың декабрьде ғана шыққан. Оның алдында, ар жағында 30 мың, 40 мың шығуына қарай төлейді. Ол аз айлықпен мен семьямды бағуға мүмкіншілігім болмады, мен сосын осындайға бардым.